Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі пәнінен 79-шы сабақты бастайық. Бүгінгі тақырып жұрнақ пен жалғау. Бүгінгі сабақта сіздер жұрнақ пен жалғауды ажырата білесіздер. Оқулықтың 29-шы бетін ашып, 62-ші жаттығуға назар аударайық. Өлеңді түсініп оқы, қарамен жазылған сөздердегі қосымшаны анықта, олардың жұрнақ па жалғау екенін табу қажет. Біздер шымыр жүйрікте допты торға тоғыттық, еп қана емес бірлікте керек екен соны ұқтым. Енді осындағы қарамен жазылған сөздерді көшіріп алайық. Біздер допты торға. Біздер деген сөздің түбірі біз, ал дер деген жұрнақ па жалғау ма? Ол үшін жұрнақ пен жалғаудың ережесін есімізге түсірейік. Жұрнақ жалғанса, онда сөздің мағынасы, түбір сөздің мағынасы өзгереді. Жалғау жалғанса өзгермейді. Яғни дер бізде жалғау. Келесі допты түбірі доп, т бізде жалғау. Келесі торға түбірі тор, ға бізде жалғау. Келесі 30-шы беттегі 63-ші жаттығуды орындайық. Берілген сөздерден 3 сөйлем құрап жаз. Спорттық жарыстарда болады төреші, тәртіпті ол қадағалайды, әділ болуы төреші тиіс. Яғни бұл жерде сөйлемдегі сөздердің орны ауысып кеткен, соны дұрыс орналастырып сөйлемді құрастыру қажет. Бірінші сөйлем бізде бірінші спорттық жарыстарда төреші болады. Ол не істейді? Ол тәртіпті қадағалайды. Төреші қандай болуы тиіс? Төреші әділ болуы тиіс. Сөздерді дұрыс орналастырып сөйлем құрастырдық. Келесі 64-ші жаттығу, өлеңді оқып, ондағы қимылдарды жасап көрсет. Денені тік ұстағын, екі аяқты жұптағын, оң қолыңды оң тұсқа, сол қолыңды сол тұсқа. Созғындағы тұрмында бірде төмен жоғары, келтір тағы қимылға. Антоним осының ішінен антоним сөздерді табу қажет. Антоним дегеніміз не? Ол бір-біріне қарама-қарсы сөздер. Енді табайық. Оң және сол және төмен жоғары. Осы сөздер антоним болып табылады. Оқулықтың 30-шы бетіндегі 65-ші жаттығуды орындайық. Сөздерге тиісті жұрнақтар мен жалғауды жалғап оқы. Суретке назар аударамыз. Сол жағында түбір сөздер берілген және оған қандай қосымша жалғану керектігі көрсетіліп тұр. Бұл жерде мысалы кітап деген сөзге жалғау керек. Ас, өнер, футбол деген сөздерге жұрнақ жалғау керек. Енді сол оң жағындағы сөз қосымшаны жалғайық. Мысалы кітаптар. Ас, жұрнақ паз, аспаз. Спорт, спорттың, өнерлі және футболшы. Енді осы сөздерден кез келген сөзбен сөйлем құрастыру керек. Мысалы кітаптарды алайық. Біздің кітапханада әртүрлі жанрдағы кітаптар көп. Ақырғы тапсырма шығармашылық үзіліс. Бұл жерде мәтін берілген, бірақ мәтінде қай сөз көп қайталанады? Сол қайталанатын сөзді басқа сөзбен алмастыру керек. Астында керекті сөздер берілген. Енді оқиық. Оқушылар арасында спорт түрлерінен жарыс болды. Біздің сыныптан Арнұр салтанаттар болды. Олар секіру, жүгіруден бірінші болды. Жарыс көңілді болды. Бұл жерде қайталана беретін сөздер болды. Енді осы болды деген сөздерді біз басқа сөздермен алмастырамыз. Мысалы, оқушылар арасында спорт түрлерінен жарыс ұйымдастырылды. Біздің сыныптан Арнұр салтанаттар қатысты.
Олар секіру жүгіруден бірінші болды. Жарыс көңілді өтті. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.